Алматыдағы үйлердің жаңа кейіпкенетін тағы да айтқымыз келеді. 2020 жылға дейін көнетамдардың барлығы сүріліп, есесіне көп қабатты зәулім баспаналар бой көтермек. Қазір Алматыда 1047 ескірген үй бар, алдағы 2 жылда олардың 33-і бұзылатын болады. Алматыда 50 мың адам ескі үйде тұрады. Сона 30-шы жылдары қамыс және ағаштан салынған үйлердің саны бүгінде 1000-нан асады. Олардың барлығы кезең-кезеңмен сүріліп, орнына жаңасы салынбақ. Кейін көнетамды күнелтіп жүргендер жаңа баспанаға көшіріледі. Ескі үйдің тұрғындары жаңа үйлерге көшіріледі. Ол үйдің заңға сәйкес салынған. Стандарттарға сәйкес және де бұрынғы ескі үйлердің адамдардың тұрғындары жаңа үйдің пәтерлерінің көлемі олардың ескі пәтерлерінің көлемінен үлкенірек. Өйткені бұрынғы стандарттар бойынша олардың көлемдері кішкене болған, қазіргілердің пәтерлерінің көлемі үлкенірек. 2012-2015 жылдарға арналған ескі үйлерді сүру бағдарламасы бойынша Алматыда қазірдің өзінде 33 үй бұзылып, орнына 26 жаңа көп қабатты тұрғын үй бой көтерген. Осылайша 426 баспана қолданысқа беріліпті. Келер жылы қалада 41 жаңа баспана салынып, 554 отбасы қоныс тойын тойламақ. Есть у нас предприятие капитального строительства. Бізде күрделі құрылыс деп аталатын кәсіп орын бар. Біз бастапқы кезде жарғылық капиталына қаржы берген едік. Қазіргі уақытта олар құрылыс жұмыстарын жүргізіп, ескі үйлерді сүруде. Адамдар жаңа үйлерге қоныстануда. Біз қазіргі кезде қала бюджетіне жүгінбей-ақ, ескі үйлерді сүру бағдарламасын жүзеге асырып келеміз. Енді 2020 жылы тозығы жеткен баспаналардың мәселесін түбегейлі шешетін боламыз. Жалпы соңғы 2 жылдың ішінде көнерген үйлердің орнына 58 миллиард 6 миллион теңгеге жаңа тұрғын үйлер тұрғызылған. Мысалы, өткен жылы Медеу Алмалауданда бір-бір үйден салынса, Түрксіпте тұрғын үйдің 19-ы бой көтерген. Ал биыл Бостандық Әуезі аудандарында 2-2-ден Жетісу ауданында бір көп қабатты баспана тұрғызылыпты. Нәбир Алманова, Рашид Шүкіралиев, Алматы телеарнасы.